Пакистанда қасиетті Рамазан айында түйе құстан әзірленген ерекше тағам таратылды. Мұндай асты елдегі қайырымдылық қоры мұсылмандарға аузышырға сұнған. Түйе құс еті өте қымбат, әрі сирек тұтынылатын экзотикалық тағам түрі. Сондықтан одан әзірленген асты тек қымбат мейрамханалардан жеуге мүмкіндік бар. Дегенмен, аталған ұйым оны 500-ден астам ораза ұстап ниет еткендерге, соның ішінде кедей кепшіктерге тегін таратып отыр. Құдай тамақтан дәм татқан жұрт түйе құс етін алғаш рет жегенін айтып алғыстарын білдірді. Ал қайырымдылық ұйымы мұнымен шектелмей, келесі жолы маралдың етімен басқа да ерекше тағам түрлерін ұсынуды ниет етіп отыр.